Аймақта жол көлік оқиғалары көбейіп кеткен. Бұл алаңдайтын дерекке қатысты бүгін қадағалаушы орган өткізген брифингте айтылды. Есепті кезеңде аймақта 3000-нан астам қылмыс тіркелсе, оның 59,4% ұрлық. Ұрылардың басым бөлігін жұмыссыздар құрап отыр. Құзырлы орган өкілдерінің айтуынша, жарты жылдықта алаяқтық фактілері өсім тапса, керісінше мал пәтер ұрлығы төмендеген. Қылмыстың дені облыс орталығында, ал аудандар бойынша Жаңақорған, Қазалы, Қармақшыда жиі тіркелген. Алаңдатарлық жайт аймақта жол көлік оқиғаларының саны өсіп отыр. Жыл басынан бері 230 жол көлік оқиғасы тіркелген. Былтыр бұл цифр 145-ті құрапты. Мамандар мәліметіне сүйенсек, жол апаттары көбіне үлкен трассаларда орын алуда. Өсімге бағытталу себебі көп жол көлік оқиғалары сыртқы тас жолдарда орын алып отыр. Қаланың ішіндегі көрсеткіш былтырғы жылмен салыстырғанда бірдей деңгейде. Сыртқы тас жолда болғандықтан көбі ауыл жерлерде өтеді, сондықтан мал өту фактілері малды қағып кетеді, немесе жүргізуші жүргізу жылдамдығын арттырған. Бұл осы басты екі себеп болып отыр.